Тұтынушылардың құқығын қорғауды қамтамасыз ету үшін бір терезе қағидаты іске қосылмақ. Бұл туралы сауда және интеграция вице-министрі Қайрат Төребаев мәжілісте тиісті заң жобасын таныстыру барысында айтты. Оның пайымдауынша порталы ретіндегі ақпараттық жүйе e-gov.kz ішіне топтастырылады. Ол жерде арызданушының өтініші мен аты-жөні жауапты тарапта көрсетіледі. Алайда мәселе де жоқ емес. Парламентте жүрген әріптесім Жалғас Зейнұлы қазір бізбен скайп арқылы байланыста. Жалғас, жаңашылдықтың ол қатысы бар мекен? Қайырлы күн, Айжан. Бұл жаңашылдықтың ол қатысы жүздеген тіпті мыңдаған деректердің қорғалуында, яғни қауіпсіздігінде. Себебі бұл ақпараттық жүйеде арызданушы тараптың да, сондай-ақ жауапты тараптың да жеке бас мәліметтері көрсетіледі делінген. Ал бұл ақпараттық жүйеде ғаламтордың әлемдік кеңістігіне шығып кетпей ме деген сұрақ туады деді. Бұл біріншіден, екіншіден депутат Майра Айсинаның айтуынша, неге 2022 жылдан бастап дейді? Себебі тұтынушылардың құқығын қорғау мәселесі елімізде ең өзекті болып тұрғандықтан мұны кешіктірмей осы бастан енгізу керек деді. Себебі салаға бұған дейінде аздыгем 174 миллиард теңге бөлінген екен. Жалпы вице-министрдің айтуынша, дәл осы сала бойынша елімізде көптеген тұрғындардан сауалнама алынған екен. Оның қорытындысы бойынша халықтың 87% пайызының тұтынушылар құқығы бұзылған екен. Ал 29%-ында құқық бұзушылық жетіреттен асқан екен. Ал 40% болса бұндай адамдардың тұтынушылар құқығын саласындағы сот шешімі болса, соттың әділдігіне, төрелігіне сенбейтін көрінеді. Сондай-ақ вице-министрдің айтуынша, енді осы арыздарды қарауды 3 сатыға бөлеміз деді. Жалпы ең жиі кездесетіні ол интернет саудасы, электронды алаяқ екен. Сондай-ақ жалған препараттарды, дәрі-дәрмектерді де сату мәселесі елімізде бас қатырарлықтай болып тұр деді. Жалпы енгізіліп жатқан жаңашылықтардың бәрі мәселенің көбін сотқа жеткізбей шешуге бағытталған. Осы ретте бірнеше жеңілдіктер де қарастырылған. Егер де аталған талап бойынша мысалға кәсіпкер өзіне шағымданған тараппен сотқа дейін келісе алып, мәселе сотқа дейін шешіліп жатса, онда кәсіп иесі, бизнес субъект жауапкершіліктен құтылатыны да айтылған. Әзірге бізде бар ақпарат осы, толығырақ алда тағы баяндаймыз. Айжан, сөз кезегі өзіңде. Иә, Жалғас, менің ойымша тұтынушылардың құқығын қорғау үшін ақпараттық жүйе өте қажет. Себебі біздің тұрғындардың дені құқы бұзылса ешқайда шағымданбайды. Өзің айтып кеткендей, келеңсіз жағдайға тап болғандардың тек 11% ғана мемлекеттік органдарға арызданады екен. Тұтынушылардың құқықтары қандай жағдайларда көп бұзылады? Тұтынушы құқығы бұзылған кезде не істеу тиіс? Бұл сұрақтың жауабын Алматыдағы студияда тікелей байланысқа шығып отырған заңгерден сұрап білеміз. Жанділдә Жақыпов, халықаралық құқық қорғау орталығының президенті. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Бүгін енді жаңадан заң жобасы талқыланып жатыр. Ол жерде көптеген өзгерістер қарастырылуда екен. Жалпы тұтынушылардың құқықтары қандай жағдайларда көп бұзылады? Негізі бәрімізде тұтынушы болғандықтан әр жағдайларда біз тауар алғанда, қызметпен қолданғанда сол кезде біз тұтынушы болып табыла отыра өзіміздің құқығымызды білуіміз керек. Себебі соның арқасында көптеген құқық бұзушылықты жібермеуге болады. Әлемде тұтынушылардың құқығын қорғайтын 3 бірдей жүйе бар. Ол сот, мемлекеттік орган және тұтынушылар құқығын қорғайтын ұйымдар. Негізі кез келген сондай қарым қатынасқа түскен кезде тұтынушы бола тұра біздің білу керек жайттарымыздың бірі ол өзіміздің құқығымызды білу. Құқығымызды, яғни сатылып жатқан, алып жатқан тауарымыздың барлық несін неден құрастырылған, қандай қосалқы нелері бар, бөлшектері бар, сол бөлшектері жұмыс істеп тұр ма, әлде істемей тұр ма, тауардың сырты қандай, ішкі жағы дұрысталып құралды ма, соның бәрін нақты қарап, сосын жаңағы сатушымен арадағы келісімшартқа да біраз көңіл болу керек, сосын жаңағы гарантийный талон дейді, міндеттемелік талон. Сол талонға қарап, сол талон бар ма жоқ па? Кез келген жағдайда сол талонды сұрауға біздің құқығымыз бар. Автокөлігімізді де жөндеген кезде де біз сол талонды сұрай аламыз. Себебі ол жөндеуші жөндегеннен кейін кепілдік беру керек.
сол кепілдіктің арқасында біз шашымызды ағартпай, ападемі сол көлігімізбен қолданып жүреміз. Егер сол жөнденген көлігімізді қолданып, неден алып жаңағы, жөндеу орнынан алып, ары-қарай айдап бара жатқан кезде бір деталі дұрыс істеп тұрмады деп қайтып келері болсақ, уже не дау басталады. Ол айтуы мүмкін, мен бәрін жөндедім, білмеймін сен қандай неге кіріп кеткенін, қандай жолмен жүргеніңді мен білмеймін, ол неге болғанын білмеймін. Мүмкін сен өзің соғып алған шығарсың, өзің түсіріп алған шығарсың деген сықылды көптеген сұрақтар туындауы мүмкін. Сосын жаңа айтылып жатыр, қазір соңғы кезде сотқа дейін, сотқа жеткізбей қарастыру. Оның бірі жаңа бітімгерлердің, мәмілегерлердің көмегімен. Яғни елімізде медиатор деген тұлға бар, ол кез келген дау пайда болғанда тұтынушы болсын, кәсіпкер болсын, соның арасында осы тұтыну тауарға байланысты, қызметке байланысты дау пайда болғанда бейтарап үшінші тұлға медиаторға жүгініп, сол медиатордың көмегімен қысқа ғана уақытта құпия түрде сол дауларын реттей алады. Сотқа жүгінбей-ақ, уақыт жоғалтпай-ақ, сараптамалар жүргізбей-ақ, тағы-тағы. Соттың өзінің мерзімі бар деген сықылды. Сіздің қарауыңызда тұтынушылардың құқығын қорғау ісі болды ма? Тағы айтылап жүрсеңіз? Тұтынушылардың құқығын қорғаған істер болды ма сіздің қарауыңызда? Болды. Сотқа дейін жеткізбеген де болды. Себебі өткенде бір осы Алматыда тұратын бір азамат өзінің тойына көптеген нелер базардан барып, сауда базарынан барып көптеген нелер алған, тойға керекті бұйымдар. Алайда үйіне келіп қараса, ол тауардың біріншіден бағасы жоғары екен, басқаларға қарағанда, басқа тасушыларға. Сосын сапасыда оның нетеген ойлаған сапасы болмай шығып, қытайлық тауар болып деп сөйтіп дауласып келді. Одан соң арада келіссөз жүргізіп, екі тараптың арасында сотқа жеткізбей-ақ, әпідемі қылып өздері келісіп, өзара шешіп, анау тауарды қайттан алып, берілген несін алған кәсіпкер, алған қаражатын қайтарып беріп, өзәрі қол алысып, сөйтіп дауларына нүкте қойды. Бұл жерге сотқа жеткізбеудегі бір мәселе ол медиаторлардың көмегі дейсіз ғой. Ендігі бір тағы да айта кететіні, көп жағдайда тұтынушылар, мысалы, шағымдамаудың негізі ол жерде соманың аздығы дейді. Ал тағы бір мәселе ол жерде, егер мысалы, тауардың бағасы өте қымбат болатын болса, сол кезде ғана сотқа жететін көрінеді, иә, көп жағдайларда. Жалпы қай салаларда шағымдар көп? Негізі шағымдар енді бұл жерде де адам болғасын, тұтынушы болғасын әртүрлі ғой. Кей жағдайларда кәсіпкерлердің көп нететіні арызданатындары кәсіпкерлердің өздерінің жаңа тауар сатушылардың. Олардың арызданатын себептерінің бірі жаңағы тұтынушылар құқығын қорғау туралы заңында көрсетілген 14-ші баптағы 14 күннің ішінде тауарды қайтарып беру құқығымен қолдану үшін сол алған киімін тағы-тағы соны баратын тойына барып тағы-тағы сосын қайттан соның киімінің несін жыртпай тұрған не дейді ғой жаңағы этикет кісін сол күйінде қайттан апарып береді. Ондайда алаяқтар шығып жатыр. Негізі ол кәсіпкерлердің көз жағынан қарасақ, әлгі тұтынушылар жағынан қарасақ, онда тұтынушылардың көп алданатын себептерінің бірі чектегі суммамен тауардың бағасы сәйкес келмейді. Не болмаса бір тауарға үшіне тағы бір тауар қосып береді. Сосын тауардың кейбір көйлектердің өздерін, өзім даже куәмін, көйлектердің өздерін кигізбей-ақ, кейіп көрмей-ақ сататын бутиктер бар. Ол да тұтынушы құқығына сәйкес келмейтін, иә, талап? Сәйкес келмейді. Себебі үйіне келіп қараған кезде не қол жетпей қалады, не қол ұзын, не жағасы нетпей қалады тағы-тағы. Сол сықылды ол деген тауарды көрсетпей, нақты өзіне қолданып, көріп алмай сатудың кесірінен, соңынан сосын жаңағы көйлектің құны 3000 теңге, 5000 теңге болса, ол тұтынушы ой қойшы дей салады. Алайда мен тұтынушыларға айтарым, мүмкін болған жағдайда міндетті түрде өзіміздің құқығымызды қолданайық. Ол 3000 теңге болсын, 5000 теңге, ол біздің ақшамыз біріншіден. Екіншіден, біздің құқығымызды қолдау үшін сол жерге бір баратын жарты сағат 40 минут уақыт тауып, жаңа базарға барып, қайттан өзіне тапсырып, маған ақшамды қайтарып бер, не болмаса дұрыс, маған көйлек бер деп талап етуге мүлдем біз сондай талап ететін құқығымыз бар. Қазір кезде тағы бір даулы мәселе бар, аға айта кетсек. Несиені уақытымен қайтарғандарға сақтандыру қаржысы негізінен қайтарылуы тиіс, бірақ бұл талап орындалмайды. Неге?
Бұл талаптың орналмайтының тағы бір бұрышы, ұшы ол жауапкершілік. Негізі жауапкершіліктің қылмыстық болады, азаматтық болады, әкімшілік жауапкершіліктің оның екі бірдей нұсқасы бар. Бірінші нұсқасы болашақ ондай нәрсені болдырмау. Екінші нұсқасы егер жаңағыдай сақсандыру несін қайтармаған мөлшерін қайтармаған жағдайда несиені толығымен жауап, онда жауапкершілікке тартылу-тартылмау. Сол жауапкершілік нақты қарастырылмағандықтан осымен кәсіпкерлер, осымен жаңағы несие берушілер осымен қолданады, өкінішке орай. Енді сіздің ойыңызша жаңа заң жобасында осы тұстары міндетті түрде қарастырылуы тиіс пе? Міндетті түрде қарастыруы тиіс. Себебі осы жауапкершіліктің жоқтығынан біліп тұрған жағдайда да біз соны несие алған тұлға өзінің ары қарай құқығын толығымен білмегендіктен тағы бір осы жерде тағы бір айтып кететін нұсқа сондай үлкен келісімшарттарда несие беру келісімшарттарда банктермен келісімшарттарда тұтынушылар қолына алған келісімшарттар ол ұзақ бір 3-4 бетте жазылады. Сосын оның шрифтісі 8-9 шрифтпен жазылады. Ол заңгердің тілі біріншіден, екіншіден ол кәсіби тіл. Оны ой қарап жатпайыншы дейді де тұтынушы қол қоя салады. Ал соны нақты қарасақ, соның ішінде құқығы нақты көрсетілген. Сақтандыру мөлшерін несиені толық қайтарған жағдайда тұтынушы қайттан қайтып ала алады. Ал енді халықаралық тәжірибеде қазір қалай? Тұтынушы құқығы бұзылған кезде не істеу тиіс жалпы? Негізі біріншіден заңгермен кездесіп, заңгермен не болмаса тегін консультация алып, кеңес алып, сосын ары қарай не істеу керек екен. Негізі бұл жерде тағы да айтарым, қайталап айтайын. Үш қана жолы бар. Біріншісі сотқа беру, екіншісі мемлекеттік органға шағымдану, үшіншісі жаңағы тауар сатушыға жүгіну. Үш варианты бар. Енді соның тағы бір төртінші вариантын сотқа жеткізбей, жаңағы мемлекеттік органға жеткізбей, кәсіпкермен бейтарап үшінші тұлғаның қатысу мен сөйлесу ол деген ең ыңғайлы тәсіл. Себебі уақытта құртылмайды, сараптамада жүргізу керек емес, мемлекеттік төлем ақы төлеу керек емес, жәнеге сотқа бергендегідей. Барлық осы тараптағы келіспеушілігін тұтынушы бейтарап үшінші тұлға медиатордың көмегімен кәсіпкер тұтынушы бейтарап тұлғаның көмегімен әп-әдемі құпия түрде өзара келісіп, өзара сөйлесіп, оған келісімге келтіруге медиатор өз үлесін қосады, өзара келісіп, сотқа жүгінбей-ақ, уақыт құртпай-ақ тағы-тағы қарым-қатынастарын әп-әдемі өздері реттеп алуға. Халықтың жалпы қазіргі кезде 87%-ның тұтынушы ретінде құқығы бұзылған екен. Оны тұтынушылар құқығын қорғау комитеті халық арасында сауалнама жүргізген кезінде анықтаған. Нәтижесі бойынша халықтың дені қазіргі жүйеге көңілдері толмайды екен. Сұрақ жауапқа қатысқандардың 87%-ы тұтынушы ретінде құқығының бұзылғанын растаған. Өз құқығы мен заңды мүддесін қорғауға азаматтардың 64%-ы ниетті емес екен. Уәкілетті мемлекеттік органдарға тұтынушылардың 11% ғана жүгінеді. Әлеуметтік сауалнамаға қатысқандардың 48%-ы сот төрелігіне сенбейтіндерін, бұл ретте респонденттердің 16%-ы тауардың құны жоғары болған жағдайда ғана сотта өз құқықтарын қорғауға дайын екендіктерін айтқан екен. Енді қазір тағы да бір сұрақты қойғым келіп тұр өзіңізге. Тұтынушылар құқығын қорғау комитеті жалпы ұлттық тұтынушылар құқығын қорғау комитетінің лигасының басшысы Светлана Романовская президент жанынан қоғамдық кеңес құруды ұсынған. Ол жерде тәуелсіз сарапшылар болмайынша тұтынушылар құқығы қажетті деңгейде қорғалмайды деген пікірін айтқан. Сіздің ойыңызша енді тұтынушылардың құқығын қорғау үшін тәуелсіз сарапшылар қажет пе? Негізі қажетте болуы мүмкін, бірақ жаңа сіздің сұрағыңызда жоғарғы бұрынғы сұрақтарда, алдағы сұрақтарда, жоғарыдағы сұрақтарда болды. Негізі неғұрлым біз халқымыздың тұтынушылардың, яғни қарапайым халқымыздың қарапайым тұтынушылардың құқықтық сауаттылығын көтерген жағдайда осы сұрақ одан ары жақсы реттеледі деп ойлаймын негізі. Көп жағдайда өзінің құқығын білмегендіктен, сосын жаңағы орасанға не қарағандықтан жаңағы немқұрайлы арасынан дейді ғой, немқұрайлы қарағандықтан осы жағдай осындай күрделі ретінде көтеріліп отыр. Ал егер бәріміз бірдей өз құқығымызды білсек,
кез келген қарым-қатынасқа көшеде келе жатып, такси тоқтатып, таксиге отырған кезде ол да қарым-қатынас, ол да келісім шарт. Таксистің міндеті баратын жерге шейін нақты жеткізу, салонның ішінде нені ұстау, салонның ішінде артық сөз айтпау, тағы-тағы тұтынушының міндеті жаңағы таксиге отырған. Ол жерде пісте шемішкі шақпау, тағы-тағы пісте шақпау, сосын балаға сөз айтпау. Яғни қарапайым қарым-қатынасында біз тұтынушы боламыз өмірімізде. Сонда әр қарым-қатынасымызда өзіміздің құқымызды нақты білсек, бізде білсек, қалада жүргендерді, ауылда жүргендерді бәріміз құқымызды білген жағдайда сөгізде осы сұрақ толығымен шешіледі. Демек, сіздің айтпағыңыз тұтынушылық сауаттылықтың төмендігі, иә, бұл жерде кері әсерін тигізеді. Төмендігі. Пікіріңізге көп рахмет. Аман болыңыз. Айта кетейік, тұтынушылар құқығын қорғау комитеті БКР-ді сотқа берген еді, себебі олар жолаушылардың сатып алған билет ақысын қайтармаған. Комитетке 20 жолаушы шағымданған, БКР оларға 444 434 теңге берешек екен. Ал ұшақ апатынан зардап шеккендерге аманат сақтандыру компаниясы өтемақыларын төлеп жатыр. Осы уақытқа дейін қанша адам ақшасын алды, оны Skype арқылы байланысқа шыққан Дінмұхамед Зиядиннен білеміз. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Сақтандыру қоры жолаушылардың, зардап шеккен жолаушылардың ақысын төлеп жатыр ма, өтем ақысын? Біз қазір сақтандыру төлемдерін аударуды бастап кеттік. Осы уақытқа дейін аманат сақтандыру компаниясы 17 жолаушы бойынша өтем ақы рәсімдеді. Оның ішінде 10 жолаушы бойынша емделуге кеткен шығындарды өтеу, жолаушы бойынша жерлеуге кеткен шығындарды өтеу бойынша төлемдер аударылды. Сондай-ақ бір жолаушының қаза табуына байланысты оның асырауындағы жақындарына өтемақы төленді. Жалпы берілген өтемақының сомасы, қазіргі уақыттағы жалпы сомасы 15 941 500 теңгені құрап отыр. Өтемақы алмағандары бар ма? Өтемақы алмаған жолаушылар бар. Біз қазір мысалға кей жолаушылардан күтіп отырмыз. Қаза тапқан кей жолаушының асырауында болған азаматтарды күтіп отырмыз. Құжаттары өткізген бастап, заңда көрсетілген 7 жұмыс күн ішінде өтемақы төлейміз. Сондай-ақ ем алып жатқан жолаушылар да бізге хабарласып жатыр. Хабарласады, алдағы уақытта да хабарласа береді. Біз олармен тұрақты түрлі айналысамыз. Бұл жерде уақыт бойынша ешқандай шектеу жоқ екенін айта кету керек. Мысалға, тіпті тегін ем алған жолаушылардың өзі мемлекет есебінен денсаулығына келген зақым бойынша қандай да бір медициналық шығындар болуы мүмкін. Дәрі-дәрмек алады, болмаса бір процедуралардан өтеді деген секілді. Міне, осы шығындарды біз заңда көрсетілген 200 айлық есептік көрсеткіш лимит көлемінде нақты шығындар бойынша сол есепте өтемақы төлейміз. Олар бізге жарты жылдан кейінде, бір жылдан кейінде хабарласып өтемақыны алады. Демек, уақыт бойынша шектеу жоқ. Ал қандай жағдайда өтемақы берілмейді? Бұл жерде енді қандай жағдайда өтемақы берілмейді дегеннен гөрі қандай жағдайда беріледі дегенді санамалап шыққан жеңілдірек болар. Себебі біз БКР әуе компаниясы менен тасымалдаушының жолаушылар алдында құқығын сақтандыру деген осындай сақтандыру түрі бар, сол бойынша келісім шарт бекіттік. Бұл сақтандыру түрінің өзінің заңы бар. Сол заңда қандай жағдайда сақтандыру компаниясы төлемдер жүргізетіні анық көрсетілген. Ол егер жолаушы қаза тапса және оның асырауында адамдар болса, өтемақы беріледі. Сондай-ақ қандай да бір апат салдарында мүгедектік тағайындалса, өтемақы беріледі. Бұдан бөлек денсаулыққа келген зақым бойынша нақты кеткен шығындар бойынша төлем беріледі. Ол жерде 200 айлық есептік көрсеткішке дейін. Сондай-ақ сақтандыру компаниясы жерлеуге кеткен шығындар бойынша 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төлем аударады. Бұдан бөлек, егер тасымалдаушы кінәлі деп танылса, онда дүние мүлікке келген зақым бойынша төлемдер бар қарастырылған. Демек, сіздер зардап шеккен тұтынушылар алдындағы барлық міндеттемелерді
қажетінше орындадыңыздар, орындап жатырсыздар. Орындап жатырмыз, иә, бұл ұзақ уақыт жүретін процесс. Мысалға, жарты жылдан кейін, бағана айтып кеткенде, бір жылдан кейін де зардап шеккен жолаушылар хабарласып, міне мен осында ем алдым, болмаса міне мен құжаттарымды жинап келіп отырмын деп бізге келсе, біз барлығы дұрыс рәсімделсе, құжат бойынша расталса, біз өтемақыны төлей береміз, иә. Рахмет мәліметтеріңізге. Сау болыңыз. Сіздерге сау болыңыз.